Армысыздар, ардақтағайын, жетсу арнасында жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен көретіндеріңіз. Облыс қайта карантинге жабылуы мүмкін. Өңірде індет жұқтырғандар саны 400-ден асты. Соңғы аптада аурудың өсу қарқыны 4-5%-ға жетті. Облыстық санитарлық, мемлекеттік санитарлық дәрігер ретінде жәнегі карантиндік режимді бұдан да күшейтуге тура келеді. 5-ші маусым дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі өңірдегі экологтарды онлайн құттықтады. Өзімнің басшыларыма алғыс айтамын, сонымен қатар министрліктерімізге рахметімді алғысымды айтамын. Еркін жырдың аспаны. Белгілі ақын Еркін Ибітанов тірі болса, 4-ші маусымда 85 жасқа толар еді. Өлеңдерінде бір жаңалық, бір форма іздеп керек жоқ. Ол кісі ойында қалай қорытты, қорғасын ойды, жүрегінен қалай өткізді, солай жаза білді. Табиғатты қорғау мемлекеттік маңызы зор іс. Бұл туралы мемлекет басшысы 5-ші маусым қоршаған ортаны қорғау күніне орай Твиттердегі парақшасында жазды. Бүгін дүниежүзілік қоршаған орта күні. Биыл бұл шара биологиялық алуан түрлілікті сақтауға арналып отыр. Қазақстанда жануарлардың, құстардың, балықтар мен өсімдіктердің ондаған түрі жойылып кету қаупінің алдында тұр. Табиғатты қорғау мемлекеттік маңызы зор іс. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. 5-ші маусым экология және қоршаған ортаны қорғау күні. Атаулы мерекеде экология, геология және табиғи ресурстар министрі елдегі табиғат жанашырларын тікелей байланыс арқылы құттықтады. Мағзұм Мырзағалиев жетсу өңіріндегі үздік мамандарға құрмет грамоталарын жолдапты. Ал облыстық экология департаментінің басшысы белсенді жас экологтарға алғыс хат табыстады. Елдің бас экологы Мағзұм Маратұлынан құрмет грамотасын алғанның бірі Дәурен Бекежанов. Экология саласында 2016 жылдан қызмет етеді. Қалдықтарды қайта өндіру бойынша докторлық диссертацияда қорғапты. Қазірде экологиялық түйткілді мәселелерді зерттеп, зерделеп жүр. Экоамбассадорлардың негізгі қызметі Қазақстанда оның ішінде Алматы облысы бойынша экологиялық мәселелерді көтеру және де департамент экология келіп түскен өтініштер бойынша инспекторлармен бірге барып, бірге жұмыс жасап, олардың жұмысына жақсы болуына ықпал жасау. Экология саласының үздігі атаулы төсбелгімен кәсіби мереке күні Гүлнар Бестібаева марапатталды. Ол 15 жылдан бері қоршаған ортаны қорғауда елеулі үлес қосып жүрген білікті маман. Өзімнің басшыларыма алғыс айтамын, сонымен қатар министрліктерімізге рахметімді алғысымды айтамын. Осы күнге дейін істеген ісімізге, осы қоршаған ортаны Талдықорған, Алматы облысына экологиясына қосқан үлесіміз үшін бағалағандығына, департаменттің 70%-ын жұмысы деп атқару біздің бөлім атқарылады, соның бәрін ескеріп, елеп, бағалағанына. Бұл мекеме қызметкерлері өңірдің экологиялық ахуалын бақылайды, аналитикалық жұмыс жүргізеді. Эко мамандар үшін табиғат тазалығы аса маңызды. Сондықтан олар қоршаған ортаны қорғау күнінде тазалық жұмыстарын жүргізуді жөн көрді. Талдықорған қаласы Еркін ауылдық округінің маңайында сенбілік жұмыстарын жүргізіп жатыр. Міне, біз ауыл шетіндегі бейберекет жатқан қоқыстарды жинастырып, оны жаңа белгіленген жерге апарып өткізуге дайындап жатырмыз. Департамент мамандары дәл осындай тазалық жұмыстарын жылына бірнеше мәрте ұйымдастырады. Таза қала, таза ауыл және таза жағажай сынды арнаулы акциялары да бар. Жалпы бұл аумақтық органда 44 қызметкер бар, оның 27-сі эколог. Меруерт Қыдырбайқызы, Мади Байбосынов, жетсу арнасы. Қазан айында коронавирус күшейіп, өлім жітім көбеюі мүмкін. Біз сол кезеңге дайын болуымыз керек. Еліміздің бас дәрігері Елжан Біртанов осылай деп ескертеді. Қазір ел аумағында індет жұқтыру көрсеткіші 5%-ді көрсетіп тұр. Республикада созылмалы аурудан қайтыс болған 37 науқастан коронавирус табылған. Бірақ олар тәж ауруынан қайтқандардың тізіміне енгізілген жоқ. Қазір тәж ауруын жұқтырған 59 науқастың жағдайы ауыр, тағы 600 адамның жағдайы орташа ауыр деп бағаланып отыр. Коронавирус түрлі әлпетке ие, сондықтан инфекцияның еш белгісі жоқ, жұқтырғандар саны көбейіп кеткен. Бұл мәселе қазір кейбір әлеуметтік жүйелерде қозғалып жатыр. Бір жағынан біз ауру болсақ,
біздің немнеге ауруханаларды ұстайды. Симптомдарым жоқ болса, бізді ауру деп санайды. Кейбір халықтар соны түсінбей, азаматтар түсінбей, бізге біраз ақпарат сондай жеткізіп жатыр. Енді дұрыстап түсіну керек, бұл симптомсыз науқас жұқпалы ауырмен ауырғаннан кейін басқа да азаматтарға, отбасы мүшелерге, балаларға жұғуы мүмкін. Сонымен әрине өз-өзін изоляцияға, карантинға салу өте маңызды. Елімізде коронавирусқа шалдыққандардың 52% емделіп шыққан, бірақ күзбен бірге келетін түрлі вирустармен коронавирус қайтып келуі мүмкін. Оған тек медицина ғана емес, бизнес өкілдері, тұрғындарда дайын болу керек, деді министр. Қазіргі күні карантиндік орталықтар саны қысқарды. Біз бірінші толқыннан өттік. Қонақ үйлер өз жұмысын қалыпқа келтірді. Бірақ шетелде вирустан көз жұмғандар саны азаймай тұр. Ол бізге де жетуі мүмкін. Сондықтан бүкіл халық, бизнес өкілдері, ел экономикасы күзде болуы ықтимал ауруға дайын болуы керек. Өкініштісі, карантиндік шаралар жеңілдетілгеннен кейін елімізде жұқтырғандар мен өлім-жітім саны артып кеткен. Сонда да халық бейқам жүр. Кейбір азаматтар сенбейді, осындай ауру жоқ, немесе бұл жай ауру. Өкінішке орай бұл жай ауру емес, 48 науқас азаматтарымыз қайтыс болды. Жалпы қосымша 37 науқас басқа аурулардан травма немесе шұғыл ауруларды қайтыс болды, бірақ оларда да коронавирус табылды. Бірақ негізгі коронавирус себебінен қайтыс болған 48 адам. Қазіргі күнде реанимациялы бөлімшілерде науқастар жатыр. Жалпы 24 науқас жасанды вентиляцияда. Себебі бұл өте күрделі пневмония мен ауырған науқастар. Қазір министрлік вирусты анықтайтын тесттер мен қорғаныш киімдерді, бетперделерді көптеп өндіруді пысықтап жатыр. Себебі карантинге бейімделіп өмір сүру ұзаққа созылуы мүмкін. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Әкімдікте күнде жиын, жағдай сондай. Коронавируске қатысты көрсеткіштер күн санап өзгеріп жатыр. Індет дес бермей тұр. Күресу салдарын жою, жаңа қатерлердің алдын алу, ақылдасып шешуді қажет етеді. Карантин аймақ экономикасында тұралатпау тиіс. Амандық Баталов облыстың әлеуметтік экономикалық ахуалының да тамырын дап басып ұстап тұр. Алматы Хамит тарқатсын. Свыше 6%. Кавшагай 8,9%. Аудан қалаларда індет бас көтеріп тұр. Көрсеткіштер жан түршіктіреді. Бас санитарлық дәрігер Талдықорған, Қапшағай, Қаратал, Панфилов, Ескелді, Алагөл аудандарында өсім жоғары. Қайрат Баймұхамедов әкімнен оларға шұғыл қаулы шығарып, карантиндік шараларды қайта қатайтуға рұқсат сұрады. Талдықорғанда мәселен бассейн, фонтан, саябақтар мен скверлерді қоршау керек деді. Тіпті қалалық автобустарды тоқтату туралы ұсыныс жасады. Амандық Баталов келіспеді, жауапты тұлғаларға кейіді. Научиться надо работать период от карантина. Карантин кезінде жұмыс жасап, және өмір сүруге бейімделуіміз керек. Өткенде премьер-министрде айтты ғой. Індет өршуі жауапты тұлғалардың немқұрайлығының нәтижесі. Автобустарды қалай тоқтатасыңдар? Халық жұмысқа қалай барады? Автобустарды тексеріп, карантин талаптарын орындамаған автопарктер басшыларының бір-екеуін лицензиясын неге алмайсыңдар? Өзгелерге сабақ болады. Ал фонтанды мына ыстықта қалай жабасыңдар? Одан да қоршап қойып, суға түсуге тыйым салынады деп жазып қою бастарыңа келмеді ме? Жиында әкім біршама ашуланды. Карантин шараларына байланысты жұмыстарға бас көз болуы тиіс. Екі шенеунікке сөгіс, біреуіне ескерту жариялады. Олай етпеске лаж жоқ. Облыста коронавирус жұқтырғандар саны 410-нан асты, 104-і Талдықорғанда. Соңғы тәулікте ғана 22 науқас анықталыпты, 253 адам айығыпты. Вируске сынама алу жұмыстары ауырт, тиісінше сырқаттанғандардың саны да күрт өсіп жатыр, дейді есеп берушілер. Әрі тұжырымдаушыларына карантин талаптары мезгілінен ерте босаңсыған, кесірін көріп жатыр жұрт. Сейчас это идет активное выявление, у нас же скрининг шоу. Талдықорғанда вирус жұқтырғандардың көбісі ауырғандармен қатынаста болғандар. Скрининг арқылы солардан көп табылып жатыр. Және бұл карантин режимінің босаңсуынан. Өйткені адамдар көшеде жайбарақат маскасыз жүр. Көптеп жиналып бас қосып жатқандар да бар. Әкім жұмыспен қамтудың жол картасы барысынан ақпар алды. Аймақта 461 жоба бойынша келісім шарттар жасалып, жұмыс жүріп жатыр. Бүгінге бір мезетте 400-ден аса білім шаңырағы жаңарып, жаңғыртылып жатыр. Бұрын соңды болмаған жағдай.
Учебный год у нас начинается в сентябре. Прошу всех пересмотреть и завершить. Мен апта ортасында жол карта саясындағы бірғатар нысандарды аралап шықтым. Кейбір объектілер мердігерлер жоспарынша қазанда бітетте белгіленіпті. Ол дұрыс емес. Оқу жылы қыркүйекте басталады. Демек нысандардың барлығы тамыздың 10-нан қалмай қолданысқа берілуі тиіс. Аудан қала әкімдерінен осы мәселеге назар аударуда шара қолдануды сұраймын. Корона індет әлем экономикасын тұралатты. Қазақстанда тыс қалмады. Ел президенті экономикалық өсімді қайта қалпына келтіруді тапсырды. Үкімет аймақтардан инвестициялық ахуалды көтеруді талап етіп жатыр. Алматы облысында бұл салаға Серік Тұрдалиев жауапты. Мәліметінше 2025 жылға дейін іске асар 79 жоба іріктеліпті. Және бір жаңалық, әкім орынбасары арнайы топ жүзеге аспаған жобаларды тізімдеп, оларға тиесілі жер учаскелерін анықтапты. Бас аяғы 15 жоба, 10 мың гектардан аса жер телімдері. Амандық Баталовтан осы жерлерді қайтарып алуға рұқсат сұрады. Әкім құптады, өңір инвест портфелінде 4,9 миллиард теңгенің жобалары бартын. Оларды да мына жағдайға байланысты қайта іріктеп шығуды тапсырды. Жетісу қой получили все тех задания, договор. Я біз оларды да жеке-жеке қайта қарап жатырмыз. Мәселен, жетсу қойзауыты бойынша барлық техникалық тапсырмаларды алдық. Жерді жалғалу бойынша құжаттарды инвесторлар қарады. Біз кеше сөйлестік. Олар Қазақстанда жобалық сметалық құжаттарды дайындайтын мердігерлер тауып, келісім жасапты. Жобаны жүзеге асыруға өздерде құлшынып отыр. 20 маусым мен 5 шілде аралығында ұлттық бірыңғай тестілеу өтеді. Жетісулық 15256 түлек мектеп бітірді. 76%-ға жуығы тест тапсырады. Облыста 16 орталық дайын тұр. Тасымал тамақтандыру мәселесі шешілген. Оған 48,2 миллион теңге бөлініпті. Қауіпсіздік шаралары сақталады. Қажетті қорғаныш құралдары жеткілікті. Амандық Баталов коронавирус салақтық пен салғырттықты кешірмейтінін қаперге салды. Жиын соңында нақты нұсқау тапсырмалары берді. Командасын президент үкімет алға қойған мақсат міндеттерді орындауға құлшындырды. Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыс қайта карантинге жабылуы мүмкін. Өйткені өңірде індет жұқтырғандар саны 400-ден асқан. Ал соңғы аптада аурудың өсу қарқыны 4,5% құрап отыр. Карантиндік шаралар босаңсынғанға дейін бұл көрсеткіш 2,5%-дан аспаған. Алдағы болжамдық көрсеткіштер жақсы емес. Егер карантин режимін бұзу жалғаса берсе, мен карантиндік режимді қайта күшейтуге мәжбүр боламын, дейді облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері. Егер эпидемиологиялық жағдай қиындаса, аудандар мен қалалар арасына блок бекеттер қайта қойылып, қоғамдық көліктер қозғалысы шектеледі. Яғни тұрғындар жұмысқа барар уақыт пен кешкі уақытта ғана қоғамдық көлікпен жүреді. Сондықтан Қайрат Баймұхамбетов өңір тұрғындары санитарлық талаптарды барынша қатаң сақтауға шақырады. Егер мұндай режим сақталмайтын болып жатса, жәнегі қоғамдық тамақтану үлкен сауда үйлерінде жабуға мүмкіндік болады. Қапшағай қаласына келетін болсақ, 9% бар, 40 жағдай тіркелген. Енді сол бойынша біз 13-ші маусымнан су жағалауында на пляжды ашамыз деп дегеніміз, бірақ қазір ол туралы ойланып жатырмыз. О 13-ші майдан басталу мүмкіндік болмайды. Айта кетейік, бүгіннен бастап облыстық мониторинг топ құрылды. Құрамға облыс әкімдігінің мүшелері, прокуратура, полиция қызметкерлері мен сіз мамандары кіреді. Бұл мобильдік топ барлық карантин режимін бұзғандарды әкімшілік жауапкершілікке тартпақ. Орталық аппараттан 347-ші бұйрық алынды. Бұл бұйрық бойынша мына мораторий кезінде бұғанға дейін біз және мобильдік топтармен тек қана ескертумен шектелсек, қазір айыппұл салатын боламыз. Айыппұлдың мөлшері 8000-нан 550000-ға дейін. Назар аударыңыздар. 6-7 маусым күндері Талдықорған қаласында залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Яғни дезинфекциялау таңғы сағат 10-дар шамасында басталады. Облыстың бас санитар дәрігерінің ескертуінше, халық талап тыйымдарды ескерусіз қалдыра берсе, карантиндік режим қайта күшейтіледі. Қайрат Баймұхамбетов осыған байланысты адамдарды ертең жұртшылық көп шоғырланатын жерлерден аулақ болуға шақырады. COVID-19-дың таралуын тежеу үшін әрбір азамат карантин ережелерін қатаң сақтап, әлеуметтік жауапкершілік таныта білуі тиіс. Қалыптасқан жағдайға байланысты қала тұрғындарынан себепсіз сыртқа шықпау, көпшілік шараларды ұйымдастырмауды талап етіледі.
Карантин шараларын кезең-кезеңмен жеңілдету, қызмет көрсету саласындағы көптеген нысанының жұмысын қалпына келтіруге мүмкіндік берді. Алайда коронавирус инфекциясын жұқтыру қаупы әлі де өршіп тұр. Облыстың бас санитар дәрігерінің бұйрығына сәйкес, кәсіпкерлер өз мекемелерінде санитарлық нормалардың сақталуын қадағалап отыруы керек. Талаптар қалай орындалады? Жұмыс топтары Жамбыл, Қарасай және Іле ауданына тексеру жүргізді. Тексеру тобы ең алдымен адамдар көп жиналатын орындарға барды. Сауда нысандарын аралады. Аврора супермаркетінің жайымен танысып, ризашылықтарын білдірді. Мұнда қызметкерлер тұтынушыға жеке қорғаныс құралдарымен қызмет көрсетеді. Сауда үйіне санитарлық тазартқыштармен қашықтықты сақтайтын белгілер қойылыпты. Банкте де адам аз емес. Халық банкінің филиалындағы кезек көшеде тұр. Талап ереже бойынша бөлмеге 5 адамнан артық кісі кіргізілмейді. Кіреберісте банк қызметкерлері әр тұрғынның температурасын өлшейді. Қолдарын антисептикпен тазартып кірулерін сұрап, басқа да түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бірақ бұл шаралардың қаншалықты маңызды екенін адамдар түсінбейді, дейді банк қызметкерлері. Кәсіптік мекемелерге кіріп, карантиндік сақталуын, карантин режимінің сақталуын бақылаймыз. Ол жерде маска киюін, социальный дистанцияны сақталуын, сол сияқты дезбарьер, санитайзердің орнатылуын қарап, егер бір кемшіліктер болатын болса, оларға ескерту беріп, ұсыныстар беріп отырамыз. Карантиннен кезең-кезеңмен шығу аясында Қарасай аудандағы апорт ойын сауық орталығы да жұмысын қайта бастады. Бұл жерге жақын аудандар мен Алматы қаласының тұрғындары сауда жасау үшін келеді. Орталықтың кіреберісіне дезинфекциялық туннель орнатылыпты. Барлық келушілер тексеруден өтеді. Аталған індет белгілері немесе адамның жоғарғы температурасы болған жағдайда ол кісі ішке жіберілмейді. Қазіргі уақытта бұл жердегі ойын сауық аймақтары мен кинотеатр әлі де жұмыс істемейді. Тек дүкендер, сұлулық салондары мен кейбір тамақтану орны ғана ашық. Апорт все карантинные мероприятия согласованы. Апорт сауда орталығында барлық карантин талап ережелері қатаң сақталған. Қазақстан Республикасының бас санитарлық дәрігерінің шешіміне сәйкес қойылған міндеттердің бәрі жүзеге асырылуда. Мұнда тек адамдар бетпердемен кіргізіледі, температуралары өлшенеді. Әрбір саудагерде санитарлық тазартқыштар бар. Іле ауданы бойынша рейд барысында мониторинг тобының өкілдері киім бутиктерінде, ет павильондарында, шаруашылық тауарлар дүкенінде санитарлық талаптардың қалай сақталатынын тексерді. Мониторинг тобының өкілі Әмірхан Сымағұлов бұл орындарда да ара қашықтықты қатаң сақтауға қатысты ескерту айтты. Тексеру тобы жергілікті Қазпоштаға да барды. Ондағы жұмыс барысын қадағалап, оң бағасын берді. Іле ауданының тексеру тобы күн сайын 40 шағын және орта бизнес нысандарына баратындарын айтады. Барлығына түсіндіру жұмыстары жүргізіледі, дейді. В целях недопущения распространения коронавирусной инфекции. Іле ауданында індеттің таралуына жол бермеу мақсатында мобильді топ құрылды. Оның құрамына жергілікті атқарушы органдардың, полиция қызметінің және сес өкілдері кіреді. Аудан бойынша 360 нысан тексерілді, оның ішінде 125 объектіде ереже бұзушылықтар анықталды. Біз олармен ескертулер жасап, бәрін қалпына келтірдік. Карантиндік шаралар мен санитарлық талаптарды сақтамаған кәсіп иелеріне бірінші рет ескерту беріледі. Сол іс-әрекеті қайталанған жағдайда айыппұл салынып, әкімшілік жазаға тартылады. Карантин аяқталғанға дейін объектісі жабылады. Медет Жұмабай, Адел Ақжаркенова, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы. Жылға дейінгі ұлттық жоспар. Бұл мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сүруін жақсартып, құқықтарын қамтамасыз етуге бағытталған. Бүгінде бұл жоспарды жүзеге асыруда Алматы облысы белсенді жұмыс жүргізіп жатыр. Алматы облысында ерекше күтімді қажет ететін 67 мың адам бар. Олардың 8 мыңға жуығы 16 жасқа дейінгі балалар. Мүмкіндігі шектеулі бұл азаматтар еңбек етіп, қалыпты өмір сүруі тиіс, дейді облыс әкімінің орынбасары. Қазір мүмкіндігі шектеулі адамдардың 43 мыңы еңбек ету жасындағы азаматтар. Оның ішінде 18830 адам жұмыс істеуге қабілетті. Олардың 12700-і қазір түрлі мекемелерде қызмет етеді. Өткен жылдардағы статистиканы қарап отырып, жұмысқа орналастыру деңгейі жаман емес. Дегенмен біз еңбек етуге мүмкіндігі барлардың барлығын жұмыспен қамтамасыз етуіміз керек.
Жеке жұмыс картасы бұл жұмысқа орналасқан кез келген мүмкіндігі шектелген азаматқа беріледі. Онда қызметкердің жұмыс кестесі тіпті еңбекке жарамдылық мерзімі де көрсетіледі. Айта кетейік, мүгедектер электронды еңбек биржасы арқылы да жұмыс табалады. Үйден шықпай тек сауалнаманы толтыру арқылы жұмыспен қамту орталықтарындағы мамандармен байланысады. Для активной интеграции лиц с особыми потребностями. Өңірде мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмыспен қамту, оңалту және білім беру жүйелері бойынша жұмыстарды күшейту қажет. Сондай-ақ аудан қала әкімдерінің орынбасарлары мүмкіндігі шектеулі адамдарды ақпараттандыру және әлеуметтік қызметтерді алуына қолайлы жағдай жасалуын қадағалауы тиіс. Қазір өңірдегі ескі мекемелерде мүгедек жандар үшін ғимараттарға кіріп шығу қолайсыз екендігі жасырын емес. Сондықтан Батыржан Байжұманов осындай кедергілердің жаңа құрылыс нысандарында болмауы қажет екенін ескертті. Ескі нысандардағы қолайсыздықты да жоюды тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Еркін жырдың аспаны. Белгілі ақын Еркін Ибытановтың өмірден өткеніне биыл 11 жыл. Марқұмның көзі тірі болса, 4 маусым күні мерейлі 85 жасқа толар еді. Қасиетті Қарасазда өмірге келген ақын Қойшылар поэмасымен елге танылған. Ақын өлеңдері қазақтың ширек ғасырдағы өмірінен сыр шертеді. Еркін Ибытановтың өмірі өзі туған Қарасазы мен соңғы демі шыққан Нарынқолдың ортасында өтіпті. Ол Алматыдағы әдебиеттің қайнаған ортасына қызықпаған, сан түрлі тақырыпты қозғап, атақ алып марапатқа ие болуды көздемеген тұлға. Еңбек жолын аймақ мәдениетінен бастап, өмірінің соңына дейін Нарынқолдағы аудандық газетте қызмет еткен. Ауылда жүрген шағында Оразалы Досбосынов, Бағыт Жақыпбарұлы сынды айтыскерлерге ақ батасы мен тәлім тәрбиесін қатар берген. Неге сіз осы әдебиеттің шынымен қайнаған ошағында, мынау Алматыда, одақта, солармен бірге сол талас тартыстың ішінде жүрмес деген кезде айтатын бір ағап сөзі ғой. Маған мынау өзімнің асқақ тауларымдай, биіктік, кең даламдай, кеңдікті Алматы маған бере алмайды. Алматы маған өкпелі емес, менің жастығым сол жерде өтті. Мен ол жерден қадырдай дос таптым, мен ол жерден Тұмандырбайдай дос таптым. Алматыға өкпем жоқ, бірақ менің өмірім осы ауылмен байланысты. Мен ауылдан ұзап кете алмаймын деді. Қарасаздың тумасы, жыртарланы. Қазақ поэзиясында шоқтығы биік ақындар Мұқағали Мақатаев, Қадыр Мырзаәлі, Тұманбай Молдағалиевтермен жақын дос болған. Тіпті өзінің тұңғышының атын Тұманбайдың құрметіне Тұман деп қойған. Тұманбайға хат деген толғауында өздерінің балалық шақтары мен достығы, қандай заманда өмір сүргендігі суреттелген. Өлеңдерінде бір жаңалық, бір форма іздеп керек жоқ. Ол кісі ойында қалай қорытты, қорғасын ойды, жүрегінен қалай өткізді, солай жаза білді. Ол кісінің лирикасы, анау туған жеріне жазған лирикасы, ол кісінің мынау өмірді жырлағандағы қасіретті де қасиетті ғасырым деген 20-шы ғасырға арналған үлкен толғауы бар. Сол толғауды оққан адам 20-шы ғасырда қазақтың басынан қандай қасірет өтті, қазақтың басынан қандай құбылмалы уақыт болды, соны бірден біледі. Яғни бір тарихты біліп шығады бір өлең оқыған. Я, Еркін Ибытанов стилі ерек ағын, еңбегі елге аян, Нарынқол мен кегенді қосып, Нарынқол шекарада есіз қалғанда қол қусырып қарап отырмады. Жан жаққа көшкен жерлестеріне ауылға қайтыңдар деп өлеңмен ұран тастаған. Осы бір мәселені басшылық алдында да бірнеше мәрте қозғады. Бірақ өмірдің заңдылығы сол, Нарынқолдың қайтадан бөлек аудан болғанын көре алмай кетті. Рахат Рахымжанов, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Грек-рим күресінен Алматы облысының жастар құрамасы республикалық турнирге дайындалып жатыр. Спортшылар үшін бұл жарыстың маңызы зор, өйткені үздіктер тізімнен көрінген балуандар ел құрамасына алынып, қыста Европа елдерінің бірінде өтетін әлем чемпионатына жолдама алмақ. Жетісулық балуандар қазір бұлшық етін қыздырып, жалпы дене дайындығын жетілдіріп жатыр. Бір тобы ашық спорт алаңында жаттықса, енді бірі үйлерде шеберлігін шыңдауда. Алдағы уақытта боз кілемде әдіс тәсілдерді орындауға көшпек. Күшке жұмыс істеп жатырмыз. Арнайы дене тәрбиесінде және далада болғандықтан 50-60% ғана және формада дейді ғой, формада балалар. Кілемсіз енді болмайды. Сол 3-4 спортшымыз және әлем чемпионатына облысымыздан екеуі барып баса, нұр үстіне нұр болады. Жерлестеріміз жалпы жылды табысты бастады. Қазақстан біріншілігінде жүлдегер атанып, халықаралық турнирлерде топ жарды. Індет болмағанда Азия чемпионатында да ел намысын абыроймен қорғап, олжалы оралар едік дейді бапкерлер.
Ендігі мақсат карантин алынар болса, күзде өтетін республикалық іріктеу жарысына қатысып, командалық бас жүлдені иелену. Әлем чемпионат болса, соған Алматы облысынан екі баламыз үміт күтіп отырмыз. Және Құрбай Висқар, Данилов Мади, Маулитханов Мерей деген оқушыларымыз бар, жақсы-жақсы. Осыларымыз әліні қалуымыз мүмкін. Іріктеу жарысында жерлестеріміз топ жарса ел құрамасына алынады. Артынша 90 айында Венгрияда болатын әлем біріншілігінде мықтылығын анықтайтын болады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Қазгидрометтің мәліметінше бүгін облыстың кей аймағында найзағай ойнайды. Батыс пен солтүстік шығыстан соғатын желдің екпіні 15-20 метр секундқа жетеді. Ал 6-7 маусымда түнде өңірдің солтүстік шығысында 1-3 градус үсік жүру ықтимал. Сақ болыңыздар. Қымбатты көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Сау болыңыздар.